Мен аты жөнүм Садирова Гүлзат Ханиқызы. Мен Кытай Бүгенеш Баймак атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің қазақ тілі мен әдебиеті мамандығының 1989 жылғы түлегімін. 1989 жылы Мұхтар Ғалиұлы Арновтың бастамасыменен осы қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы ашылып, оған осы 25 алғашқы қарлығаштар деп аталып, 25 жас күш деп кейін Ертай Ашықбаев Ақтөбе газетіне жариялаған студенттердің қатарынанмын. Сол 1989 жылы оқуға түсіп, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын алып шыққан түлектердің ішінде қазір жоғарғы оқу орындарында, орта білім беретін мектептерде мектеп директоры қызметін атқарып жүрген, жоғарғы оқу орындарында белгілі бір проректорлық қызмет атқарып жүрген түлектеріміз бар, біздің топтастарымыз. Солардың қатарында әлемге әйгілеген қазақты Димаш Құдайбергеннің әкесі Қанат Айтбаев осы біздің тобымызда оқыды. Былай қарасаңыз, қарапайым ғана ауылдардан келген қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына жиналып, соны білім нәрімен сусындауға мақсат еткен жастар қазір елге қызмет етіп, аға буындардың қатарына қосылып жатыр алды. Студент кезіңізде қандай қызық болды деген сұрақтарыңызға, студенттік кезеңнің әр күні қызық дегенмен, соның ішінде біз мынау алғашқы қарлығаш болып қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына түскен кезде, сол кезде академиялық ұтқырлық деген ұғым болмаса да, академиялық мобильдік деген ұғым болмаса да, Мұхтар Ғалиұлы Арынып сол кезде тіл білімі институтындағы, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Алматы қаласындағы, Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтындағы қызмет жасайтын белді ғалымдарды шақырып дәріс оқытты. Біз сондай Алматыға барып оқымасақ та белгілі ғалымдардың дәрісін осы университеттің қабырғасында жүріп, ол кезде педи институт болды, қабырғасында жүріп тыңдадық. Біздің өзіміздің күнделікті пайдаланып оқып жүрген оқулықтарымыздың авторларына әрқайсысы келіп, Мекемтас Мырзахметов, Рабиға Сыздықова, Сейілбек Исаев, Бабаш Әбілқасымов, сол кездегі белді ғалымдардың барлығы келіп осы университеттің қабырғасында бізге білім берді. Бұл ең біздің осы студенттік кездегі алған ғылым мен білімдегі үлкен еншіміз ғой деп ойлаймын. Мүмкін соның да ықпалы болған шығар, біздің бірге оқыған топтастарымыздың көбі осы білім ғылым саласында тұрақта. Заман түрленді ғой, әртүрлі басқа салаға ауысқан кезде де сол түлектер өзінің таңдаған кәсібіне адалдығын танытты. Ал енді студент ретінде білімнен тыс уақытта қандай қызықтар болды десеңіз, ол кезде де бізде 1991 жылы қазақ тілі қоғамы құрылып, осы алғашқы жиын өтіп қазақ тілі мәртебесіне байланысты. Сол кезеңде кілең қазақша киініп жиналыстардың бәрінде залға қазақы бір ұлттық бейнені, образды көрсетіп жүрген, және сол кезде орыс мектебінде балаларыңызды бермеңіз, сіз қазақ мектебінің көбірек ашылуына қызмет етіңіз деп әр үйге кіріп үгіт насихат жүргізетін қатарда жүрдік. Сол сапта әрине оны біз соншалықты маңыздылығын дәл қазір сол сәтте бағаламаған болармыз, бірақ қазіргі уақыттың еншісінен қараған кезде біз елге шын мәнісінде қолғабыс жасағанбыз, сол қазақ тілінің өркендеуіне өзіміздің үлесімізді қосқан екенбіз. Қазір оны біз түйсініп отырмыз. Сол кезде әрбір үйдің есігін қағып, балаңызды қазақ мектебіне ауыстырыңыз, қазақ мектебінің болашағы зор болар, мемлекеттік тілге өзіміз қолдау көрсетуіміз керек деп үгіт насихат жасадық. Бұл әрине өзіміздің бастамамызбен болған жоқ. Сол кезде қазақ тілі қоғамын құрған және қазақ тілі қоғамына атсалысқан біздің ұстаздарымыздың басшылығымен жүзеге асты. Сол кезеңде мынау қазақ тіліне қатысты ерекше көңіл бөлу, наурыздың алғашқы тойлануы, Жұбаныш Көшербаев деген біздің қазіргі сол кезде бірге оқыған жігіттердің бірі, ол сол айтысқа қатысып жүрді. Біздің топта
6-шы қабатта оқыдық, біз қазіргі бас ғимараттағы сонда өзіміз отырған аудиторияда үзіліс сайын біз патриоттық әндер шырқайтынбыз. Үнемі бізге келіп ескерту жасап кететін, сендер ән айтуды тоқтатыңдар деп. Соған қарамастан әр түрлі тақырыптағы әндері, махаббат тақырыбына кетеді, патриоттық тақырыптағы әндер орындалатын. Оған ешкім бізді мәжбүрлемейді. Сол ұжым бір бізде ұжымдық сана сол кезде жақсы қалыптасты. Бөлек-бөлек емес, біріміз үшін бәріміз бірге жанашырлықпен жұмыс жасайтын. Сол кезде ең алғашқы өзіміздің студенттердің арасында КВН жарысын өткізіп, әртүрлі бәрі ақынмын деп өзінің менің шығармашылығымнан деп өлеңдерін оқитын. Сол кезде қазір күліп қараймыз, бірінші екінші курстарда ондай шығармашылыққа ұмтылыс көп болды. Кейін үшінші төртінші курсқа көшкен кезде адам есейеді, өзіне өзіне қарай менің өз туындымнан деп сондай пафоспен өлең оқу азайды. Өйткені әркім өзіне сын көзбен қарап, кәсіби тұрғыдан қалыптаса бастағасын сын көбейіп, сонымен соңғы жағында мынау бітіруші түлектер газетке мақала беріңдер дегенде Ават ағай бізден мақаланы шаққа жинап алды. Біз енді өзімізге өзіміз көп сын көзбен қарағандықтан сондай басылымдарға өте қатал талап қойғанбыз өзіміз үшін. Енді тағы қандай қызық? Енді біраз жыл өтіп кеткен қызықтардың қатары осы. Бәріміз сессияға дайындалған кезде Әлі апайының бөлмесінде бізде өзіміз араласатын қыздар болдық. Сол жерде бәріміз кітабы кезде баспасымызға кітап болған жоқ. Бір кітап сөз өнері Зейнолла Қабдоловтың, соны алып біреуіміз дауыстап оқып, бәріміз дауыстап оқып болғаннан кейін тарау-тарауменен, бет-бетіменен соны екінші біреуіміз мазмұнын айтып, үшінші біреуіміз түсінбеген жерін қайта сұрап, сөйтіп айқыш-ұйқыш болып сол бөлмеде ұйықтап қалатынбыз. Кей күні қорқынышты әңгімелер айтып, содан кейін әркім өз бөлмесіне кіре алмай қалатын, барлығы қорқып. Сондай да кездер болды. Енді қазіргі филология факультетінің студенттеріне немесе қазіргі білім саласына ұмтылып, білім игеріп жатқан жастарға не айтасыз деген сұрақ болды ғой жаңа. Жұбан университетін таңдаған жан, ол қателеспейді деп ойлаймын, әсіресе филология факультетіне. Бұл өзінің ішкі қалауында бір сөзге деген ынтасы, ықыласы бар, бір ұлттың жауапкершілігін мойнына саналы түрде алғысы келетін сондай жастар керек деп мен өзім үміттенемін. Бұрын жеңіл сөз айтылатын, мына математикасы болмағасын таңдай салады деп. Қазіргі жастарды мен ондай қатарға жатқызбаймын. Өйткені қазір жастар романтикадан гөрі прагматикалық мақсатты көздейді. Мен осы жерде игерген кезде мен одан нендей табыс табамын деген. Сол табыстың ажағында тек өзінің қалтасына түсетін табыс емес, сол арқылы өзінің абыройы, ұлттың белгілі бір жүгін бір шетінен ұстап көтерсем деген ниеті бар ғой деп ойлаймын. Сол ниетті саналы түрде таңдаған жас, оған өзіне қажетті, қай жерде қандай білім бар, әсіресе мына заманауи талапқа сәйкес, мына сандық технологияны игеру, цифрлық технологияны және соны пайдаланып, барлық әлем қазір енді ашық қоғам ғой. Ағылшын тілін игеріп, орыс тілін, қытай тілін, қай жерде қандай қажеттілік бар өзіңіздің ішкі мақсатыңызға сәйкес, соның бәрін игеруге сіздерде мол мүмкіндік бар. Сол мүмкіндіктердің бәрін толыққанды пайдаланыңыздар. Уақыт деген ол қайтарылмайды. Уақыт деген былайша айтқанда бізге берілген қарыз сияқты, бірақ біз оның өтеуіне өзіміздің артымыздан қалдыратын белгілі бір қомақты және уақыт шайып кетпейтіндей сақтаманданған істерге қалдыруымыз керек деп ойлаймын. Мен жастардан көп нәрсе күтемін. Өткен себебі жастар біреуге тәуелді болғысы келмейді. Мысалға қазір айтсаңыз, ой, бір жерде тұрақты жұмыс істегеннен өзінің кәсібінді ашқан әлдеқайда дұрысырақ, өйткені ол кезде өзіңе де пайдаң көп болады, тәуелсіз боласың, еркін қимылдайсың дейді. Мүмкін ол қандай да бір деңгейде дұрыс шығар, бірақ ел мен жұртқа қызмет ететін, мейлі өз кәсібіңді жүргізіп қызмет етсеңіз де,
мейлі мемлекетке кәдімгі жалдамалы жұмыс ретінде жалақы алып қызмет етсеңіз де соған ең бірінші адалдық керек, өздеріңізге деген сенім керек. А сенім қай кезде болады? Егер өзіңізге білуге тиісті нәрсенің бәрін толық игерсеңіз. Үнемі өздеріңізді өздеріңіз жетілдіріңіздер. Жақсылықты ойлап, жақсылыққа ұмтылып және сол жақсылықты жан жақтарыңызға жайып жүріңіздер. Мен соған тілегімді осылай білдіргім келеді.